Ал бүгін Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының құру туралы заң қабылданған күн. Палата құрылғалы бері бизнесті қорғау бойынша 23 мыңнан аса өтінім қаралып, нәтижесінде кәсіпкерлерге 111 миллиард теңге кері қайтарылған. Осы аралықта экономикалық қылмыстық істердің саны 5 есеге төмендеген. Ұлттық кәсіпкерлер палатасының бастамасымен дауларды сотқа дейін реттеу механизмі енгізілді. Бүгінге дейін салық және кеден тексерулеріне қатысты 157 шағым қаралып, шамамен 40% бизнестің пайдасына шешілген. Палата құрылғаннан бастап 22 мыңнан аса нормативті құқықтық актының жобасы сараптама жасалған, оның ішінде 434-тен астам заң жобасы қаралған. Соның 5 жылда үкіметпен бірлесіп 800 рұқсатты қысқартуға қол жеткізілді. Нәтижесінде кәсіпкерлер жыл сайын 1,5 миллиард теңге үнемдеп келеді. Ал бастау жобасы бойынша 15 мың адам оқытылып, оның 3 мыңы өз кәсібін ашыпты.